Аймағымызда заманауи үлгідегі жылу электр станциясы салынбақ. Жаңадан бой көтеретін нысанға инвестиция тартуға жетті. Осы орайда облысқа Қазақ Инвест ұлттық компаниясының төрағасы Мейіржан Юсупов келіп, жылу электр орталығының жұмысын көрді. Жылда жамап жүрген жеріміз мынандай. Осы жерге ашқаланқайға новый ТЭЦ саламыз деген ойымыз бар. Соған енді инвестор мәселесі ғой бізде. Осыдан 60 жыл бұрын іске қосылған жылу электр орталығы әбден тозып тұр. Сондықтан бұл мәселенің шешімі созбалаңға салынбау керек. Әбден тозды, әбден бітті. Біздің қасындағы көгітесте, әбден біз жағы 2005-ші салынған өзінің жағы жұмыс жағы мерзім бар, 15 жылдың ішінде мерзім бітті өзі. Сондықтан да қайтарын салуымыз керек бәрін, жаңалауымыз керек. Сондықтан да сол бағыттап жұмыс жасап жатырмыз. Республика бойынша жылу электр орталығы жоспарланған, мемлекеттік гарантия бойынша. Мемлекет өзі кепілдеме береді. Мына инвестордың салған инвестордың мысалы 215 миллиард, ол 500 миллион доллар. Соны салған инвестордың 15 жылда қайтарып береді мемлекет. Қызылорда жылу электр орталығы 60 жыл болды. Ішіндегі основной оборудованиенің біраз уже ескірген. Тозығы жеткен, оны бірақ жаңа жыл сайын ағымдағы жөндеу, сосын өзінің уақытысы бар, ереже бойынша 4 жыл, 5 жылда бір күрделі жөндеуден өтеді. Сол жөндеулерді өткізіп, осы уақытқа дейін жұмыс жағдайында ұстап келе жатырмыз. Айта кетейік, өңірдің инвестициялық тартымдылығын күшейту, инвесторлармен ашық диалог жасап, келісімге келу аймақтың күн тәртібіндегі ең басты мәселелердің бірі. Альмира Оразбай, Айбек Қаржаубай, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарна.